Саламатсыз ба? Бүгінгі дәрістің тақырыбы векторлар. Бірінші сұрақ R үш өлшемді кеңістігі векторлар вектордың ұзындығы. Анықтама. Жазықтықтағы немесе кеңістіктегі бағытталған кесіндіні вектор деп атайды. Бірінші тұрған нүктені вектордың басы, ал екінші нүктен үші деп атайды. Басы мен үші бірдей болатын векторды нөлдік вектор деп атайды. Векторды кішкентай әріппен белгілейік, А сызықшамен, немесе үлкен әріппен А, Б сызықшамен. Анықтама: вектордың басы мен үшінің ара қашықтығы оның ұзындығы деп аталады. Ұзындықты кейде модуль деп атайды. Анықтама: А, Б векторлары бір түзудің немесе параллель түзулердің бойында жатса, онда олар коллинияр деп аталады. Анықтама: егер А мен Б векторлары коллинияр, бірдей бағытталған және олардың ұзындықтары тең болса, онда мұндай векторларды тең деп атайды және А тең Б деп жазады. Теорема: егер А векторы OX осі мен фи бұрышын жасайтын болса, онда вектордың осы оське проекциясы деп вектордың модулі мен фи бұрышының косинусын көбейтіндісінді айтады. Вектор А-ның ось Х-ке проекциясы тең модуль А көбейту косинус фи. Айталық, кеңістікте ОХ, Y, Z тік бұрышты координаттар жүйесі және кез келген АБ вектор берілсін. X, Y, Z векторының координаттар өстеріндегі X, Y, Z проекцияларын оның координаттары деп атайды. Вектор АБ, X, Y, Z координаттары деп жазылады. Теорема: екі нүкте А, X1, Y1, Z1 координаттармен, Б, X2, Y2, Z2 координаттармен берілсе, вектордың А, Б координаттары мына формулармен анықталады. X тең X2 минус X1, Y тең Y2 минус Y1, Z тең Z2 минус Z1. Мысалын қарастырайық. Екі нүкте берілсін А, 3 минус 1, 5 координатымен, Б, минус 2, 4, минус 7 координатымен. Вектор А, Б координаттарды былай табамыз. Минус 2, минус 3, 4, минус, минус 1, минус 7, минус 5, тең, минус 5, 5, минус 12. Вектордың ұзындығы формула бойынша анықталады. Модуль А, Б вектордың тең түбір асты x2 минус x1 квадрат, қосу y2 минус y1 квадрат, қосу z2 минус z1 квадрат, тең түбір асты x квадрат, қосу y квадрат, қосу z квадрат. Мысалы қарастырайық, екі нүкте берілсін А координаттармен 0, минус 1, 2, Б координаттармен 2, минус 1, 4. Модуль А, Б вектордың тең түбір асты 2 минус 0 квадрат, қосу минус 1, минус минус 1 квадрат, қосу 4 минус 2 квадрат, тең 2 түбір асты 2. Вектор А координаттарымен берілсін 1, 2, 2. Ұзындығы модуль вектор А-ны былай табамыз. Түбір асты 1 квадрат, қосу 2 квадрат, қосу 2 квадрат, тең 3-ке. А векторы мен координаттар өстерінің арасындағы бұрыштары альфа, бетта, гамма арқылы белгілейміз. Осы бұрыштардың косинустар мына қатынастар арқылы табады. Косинус альфа тең x бөлінген модуль А векторы, косинус бет y бөлінген модуль А векторы, косинус гамма z бөлінген модуль А векторы. Мұндағы косинус альфа, косинус бетта, косинус гамма векторының бағыттаушы косинустары деп аталады. Кез келген вектордың бағыттаушы косинустарының квадраттарының қосындысы бірге тең. Косинус квадрат альфа қосу косинус квадрат бета қосу косинус квадрат гамма тең бірге. Мысалын қарастырайық. Вектор А координаттарымен берілсін 1, 2, 2. Модуль А 3-ке тең. Косинус альфа тең 3-тен 1. Косинус бета тең 3-тен 2. Косинус гамма тең 3-тен 2. Бірінші суретте вектор А көрсетілген. Вектор А басы А координаттарымен x1, y1, z1, үші B координаттарымен x2, y2, z2. Екінші суретте вектор А көрсетілген. Оны бұрыштары ось x пен альфа бұрышы,
растрат вектор А ось Y пен бета ось Z пен гамма бұрыш болады. Екінші сұрақ. Векторларға қолданылатын сызықтық амалдар. Анықтама. Екі вектордың AB қосындысы A қосу B тең C вектор болады. Оның координаттар сәйкес координаттарларының AB сумаларға тең. A векторының үші B векторының басы болған жағдайда A және B екі векторының қосындысы деп, A векторының басы мен B векторының үшінен жасалған үшінші векторды айтады. Анықтама. A және B екі векторының айырмасы A азайту B деп, A және B векторының қарма-қарсы векторының қосындысына тең. Вектор A қосу минус B вектор. Үшінші векторды айтады. Анықтама. Екі векторды бастарын түйістіре, параллелограмның екі қабырғасы болатындай етіп, өз-өзіне параллель көшіреміз, деп параллелограм саламыз. Сонда екі вектордың шыққан нүктесінен жүргізілген бағытты көрсетілген диагональ қорытқы вектор болып табылады. Векторларды осылайша қосу параллелограм ережесі бойынша қосу деп аталады. A векторын лямбда санына көбейтіндісі дегеніміз мынандай шарттарды қанағаттандыратын лямбда A векторы. Бірінші лямбда A векторы A векторына коллиняр. Екінші модуль лямбда вектор A тең модуль лямбда көбейту модуль A. Егер лямбда 0-ден көп болса, A мен лямбда A векторлар бірдей бағытталған. Егер лямбда кіші болса 0-ден, онда бұл векторлар қарама-қарсы бағытталған. Егер вектор А-ны лямбдаға көбейтсек, R координатты лямбдаға көбейтеміз. Егер вектор санға көбейтсек, нәтижеде вектор болып шығады. Келесі амалдарын жазып алыңдар. 8 амалынды дәптерге жазып алыңдар. Үшінші сұрақ. Ортогоналды базис векторды базис бойынша жіктеу. Анықтама. И, G, К векторлары координаттар өстерінің бірлік векторлары болсын. Яғни, модуль И тең модуль G тең модуль К тең бірге. Және бұлардың әрқайсысы сәйкес координат өсімен бірдей бағытталған. И, G, К векторларының үш тігін базис деп атайды. Мына суретте көрсетілген И, G, К базис И ось Х-те жатады, G ось ОY-те жатады, К ОЗ-те ось-те жатады. И, G, К бірлік векторлар. Теорема. Кез келген А вектор И, G, К базис бойынша жіктеледі. Яғни, мына түрде вектор А тең Х көбейту вектор И, осы Y көбейту вектор G, осы Z көбейту вектор К. Мұндағы X, Y, Z кейбір сандар. Мысалын қарастырайық. Вектор А координаттарымен берілсе, минус 2, 3, 5. Ол базис арқылы вектор А-ны жазуға болады. Вектор А тең минус 2, И, осы 3, G вектор, осы 5, К вектор. Екі вектор берілсін А, Б. Егер екі вектор коллинеарлы болса, онда олардың тиісті координаттары пропорционалды болу керек. А, Б, бөлінген Б, Б, тең А, екі бөлінген Б, екі, тең А, үш бөлінген Б, үш. Мысалын қарастырақ, екі вектор берілсін вектор А, екі, үш, бес, вектор Б, төрт, алты, он. Сәйкесінше координаттарды бөлеміз. Екі 4-ке бөлеміз, тең 3, 6-ға бөлеміз, 5, 10-ға бөлеміз. Бір-біріне тең болып тұр. А, Б, 2 вектор коллинеарлы болып тұр. 4-ші
Сұрақ. Векторлардың скалярлық көбейтіндісі және оның қасиеттері. Анықтама. Нөлдік емес А және Б векторларының скалярлық көбейтіндісі дегеніміз олардың ұзындықтарымен екі вектор арасындағы бұрыштың косинусының көбейтіндісі. Скалярлық аудармасы сан деген сөз. Егер екі векторды қоссақ, нәтижеде вектор шығады. Вектор санға көбейтсек, нәтижеде вектор шығады. Егер екі вектор А, Б скалярлы көбейтсек, нәтижеде сан болып шығады. А және Б векторларын скалярлы көбейтінсін А, Б деп белгілейді. Скалярлы көбейтсін А, Б тең модуль А көбейту модуль Б көбейту косинус фи. Фи екі вектор арасындағы бұрыш. Мысалын қарастырайық. Модуль вектор А-ның 3-ке тең, модуль вектор Б-ның 2-ге тең, фи арасы, 2 вектор арасындағы бұрыш 60 градусқа тең. Мұнда скалярлы көбейтісін тең, модуль А көбейту модуль Б көбейту косинус фи тең, 3 көбейту 2 көбейту косинус 60 градус тең 3-ке болады. Скалярлы көбейтісін қасиеттері қарастырайық. Бірінші А көбейту Б тең Б көбейту А. Екінші лямбда А көбейту Б тең лямбда көбейту жақша А көбейту Б. Үшінші вектор А көбейту жақшада Б қосу С тең А көбейту Б қосу А көбейту С. Төртінші вектор А көбейту вектор А тең модуль А квадрат болады. Бесінші егер вектор А, Б перпендикуляр болса, онда скалярлы көбейтісі 0-ге тең. Және керісінше, егер А, Б 0-ге тең болса, А көбейту Б 0-ге тең болса, онда А, Б 2 вектор перпендикуляр болады. Скалярлы көбейтісі векторларының координаттары арқылы өрнектеу. Теорема егер А және Б векторлары өздерінің координаттары арқылы берілсе, вектор А координатпен x1, y1, z1, вектор Б координатпен x2, y2, z2, онда олардың скаляр көбейтіндісі мына формула анықталады. Вектор А көбейту Б тең x1 көбейту x2 қосу y1 көбейту y2 қосу z1 көбейту z2. Мысалын қарастырайық. Вектор А берілсін координаттарымен 1, минус 5, 12. Вектор Б берілсін 1, 5, 2. Скалярлы көбейтісін А көбейту Б тең сәйкесінше координаттарды көбейтеміз де қосамыз 0-ге тең болады. Екі вектордың арасындағы бұрышты табамыз. Косинус фи тең модуль. Скалярлы көбейтісін А көбейту Б бөлеміз модуль вектор А көбейту модуль вектор Б. 0 бөлеміз 2 разды 1 квадрат плюс минус 5 квадрат плюс 12 квадрат. 2 разды 1 квадрат қосу 5 квадрат плюс 2 квадрат тең 0. 2 вектор арасындағы бұрыш фи 90 градус болады. Егер 2 вектор перпендикуляр болса, скалярлы көбейтісін 0-ге тең. Вектор А көбейту Б тең x1 көбейту x2 қосу y1 көбейту y2 қосу z1 көбейту z2 тең 0. Бесінші сұрақ векторлардың векторлық және аралас көбейтінділері олардың қасиеттері. Анықтама. А және Б векторларының векторлық көбейтіндісі, векторлық көбейтіндісі квадратты жақшада жазылады дегеніміз мынандай үш шартпен анықталған вектор. Векторлық көбейтіндісін квадратты жақша, вектордың ұзындығы, модуль, квадратты жақша тең модуль А көбейту модуль Б көбейту синус фи. Синус фиге тең. Мұндағы фи А және Б векторларының арасындағы бұрыш. Екінші векторлық көбейтісін квадратты жақшада тұратын А Б векторы А және Б векторларының айқайсысына перпендикуляр. Үшінші шартты. Вектор А, вектор Б, векторлық көбейтісін А, Б, векторлары, векторлардың 10 үштігін құрайды. Суретте көрсетіліп тұр. Вектор А, вектор Б арасындағы бұрыш, вектор А, Б перпендикуляр, вектор С, ол векторлық көбейтісін болады. Векторлық көбейтісін үшін келесі қасиеттері орындалады. Жазып алыңдар.
вектор рукавицы АБ тем минус вектор рукавицы БА. Екінші, вектор рукавицы А Б косу С тем вектор рукавицы АБ косу вектор рукавицы АС. Үшінші, альфа А вектор бета Б вектор вектор рукавицы тем альфа бета рукавицу вектор рукавицы АБ. Төртінші, егер А, Б векторы параллель болса, онда вектор рукавицы 0-ге тең болады. Яғни А мен Б векторлан вектор рукавицы 0 вектор болса, ғана олар коллинеар болады. Бесінші қасиет. Вектор А мен Б векторларына салынған параллелограмм ауданы S тең модуль векторлык рукавицы АБ тең модуль А көбейту модуль Б көбейту синус фиге тең. Алтыншы қасиет. Егер И, G, К базисінде А вектор координаттармен X1, Y1, Z1 және B вектор координаттармен X2, Y2, Z2 векторлары берілсе, онда векторлык рукавицы АБ мынандай координаттар болады. Анықтауыш екінші рет Y1, Z1, Y2, Z2 көбейту И вектор азайту X, анықтауыш екінші рет X1, Z1, X2, Z2 көбейту G вектор қосу. Анықтауыш екінші ретті X1, Y1, X2, Y2 көбейту K. Немесе символдық анықтауыш арқылы жазылады векторлық көбейтісін тең. Анықтауыш үшінші рет. Бірінші жолда E, G, K векторлы жазылады. Екінші жолда координаттар X1, Y1, Z1 жазылады. Үшінші жолда X2, Y2, Z2 координаттар жазылады. Мысалы, екі вектор берілсін. Вектор А 1, 2, 3 координаттармен, вектор Б 4, 5, 6 координаттармен. Векторлы көбейтісін табамыз. Векторлы көбейтісін А, Б тең деп жазамыз. Анықтауыш үшінші ретті жазылады И, G, К 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сонда И тең 2 көбейту 6, минус 3 көбейту 5. Минус G тем 1 көбейту 6 минус 3 көбейту 4 қосу K көбейту 1 көбейту 5 минус 2 көбейту 4 тем минус 3 I қосу 6 G минус 3 K. Векторлық көбейтісін ол вектор, оның координаттары минус 3, 6, минус 3. Анықтама. А, Б, С үш вектордың аралас көбейтіндісі деп, А векторын, Б және С векторларын векторлы көбейтісіне скалярлы көбейтінге тен санды айтады. Яғни, вектор А скалярлы көбейтеміз вектор көбейтісіне Б, С. Немесе, векторлы көбейтісін А, Б скалярлы көбейтеміз С векторге. Теорема. Аралас көбейтісін А, Б, С. А, Б, С векторларына салынған параллелепипедтің көлеміне тең. Плюс таңбасымен, егер үштігі оң болса, минус таңбасымен, егер үштігі сол жақты болса. Теорема, егер А, Б, С векторлары өздерінің координаттары арқылы берілсе, вектор А координатпен X1, Y1, Z1, вектор Б координатпен X2, Y2, Z2, вектор С координатпен X3, Y3, Z3, онда аралас көбейтінді на формула анықталады. Вектор А көбейту, вектор Б көбейту, вектор С тен. Анықтауыш үшінші ретті жазылады. Бірінші жолда X1, Y1, Z1. Екінші жолда X2, Y2, Z2. Үшінші жолда X3, Y3, Z3 деп жазылады. Аралас көбейтінді арқылы тетраэдтің көлемді табуға болады.
ол осы үш векторға салынған параллелепипедтің көлемін алтындан біріне тең, яғни тетраэдрдің көлемі ВТ тең алтыдан бір көбейту параллелепипедіне көлеміне. Мысалыны қарастырайық. Үш вектор белгісін АБ координаттармен 3, 6, 3, АС вектор координатымен 1, 3, минус 2, АД координатымен 2, 2, 2. Осы 3 векторларына құрылған параллелепипедтің көлемін табу керек. АБ көбейту, АС көбейту, АД аралас көбейтсін. 3-ші рет анықтауыштыны жазамыз. 3, 6, 3, 1, 3, минус 2, 2, 2, 2. Үш бұрыш ережесін қолданып, аралас көбейтісін 18-ге тең. Параллелепипедтің көлемі 18-ге тең. Келесі мысалын қарастырайық. Төрт нүкте берілсін. А координаттармен 0, 1, 0, Б, 3, минус 1, 5, С, 1, 0, 3, Д, минус 2, 3, 1. Осы төбелермен берілген тетраэдтің көлемін табу керек. АБ векторының координаты 3, минус 2, 5. АС векторының координаты 1, минус 1, 3. АД векторының координаты минус 2, 2, 1. Аралас көбейтісін табамыз. АБ көбейту, АС көбейту, АД. Анықтау үшінші реттін жазамыз. 3, минус 2, 5, 1, минус 1, 3, минус 2, 2, 1. Тем болады минус 7-ге. Тетраэдтің көлемі формула бойынша 6-дан 1 көбейту параллелепипедтің көлеміне көбейтеміз. Минус шықса, біз деген модуль қылып аламыз оны. Тең 6-дан 7 болады. Осымен біздің дәріс аяқталады. Сау болыңыз!